Іле ауданында белбеу күрестен жастар арасында Қазақстан Республикасының ресми чемпионаты ту көтерді. Айтулы додаға Астана, Алматы және Шымкент қаласы мен барлық облыстарынан 2004-2006 жылдар арасында жастар қатысады. Жеңімпаздарға қандай жүлде бұйырып тұр? Тақырыпты кеңірек тілшіміз толықтырады. Өтеген Батыр ауылында белбеу күрестен ту көтерген республика біріншілігіне 18 бен 20 жас аралығындағы қыз жігіттер қатысты. Еліміздің түпкір-түпкірінен жинақталған спортшылардың жалпы саны 120-ға жуықтайды. Ал бозгілімге беттеген ұлдар 8, қыздар 5 салмақ дәрежесінде бақ сынады. Бір айта кетері, Алматы облысы командасының құрамында талантты жастар жетерлік. Олар алғашқы сайыстарында қарсыластарының жауырынан жеңіскетіп жатты. Мен Алатау қаласында тұрамын, 57 килограмм салмақта өнер көрсетемін. Осы Қазақстан өтіп атқан Қазақстанға қызу дайындықпен келдім. Аллаға шүкір, чемпион болдым бұл салмақта. Енді болашақта өтетін Қазақ мирда, Тәжікстанда өтетін мир чемпионатында қызу дайындықпен дайындаламын. Мен осы Іле ауданы Өтеген Батыр ауылынан боламын. Осы чемпионат өте жақсы өтіп жатыр. Мен белбеу күресіне 5 жыл қатысып келе жатырмын. 5 жылда мен трехкратный призер, 3 дүркін Қазақстан жүлдегері және мастер спорта. Болашақта мен әлем чемпион болғым келеді. Белбеу кетсе де бел кетпесін деп палуандар барын салатын бұл күрестің ережесі қатаң. Қолыңыз белбеуден 3 мәрте ажырап қалса, жығылмай-ақ жеңілесіз. Тағы бір шарты, қарсыласты жауырынымен жерге толық түсіргенде ғана таза жеңіс саналады. Ал белдесуде ұпай айырмашылығы 6-дан асуы тиіс. Сала қауымдастығы өкілдері аталмыш біріншіліктің жан-жақтылы ұйымдастырылғанына ризашылықтарын білдіріп отыр. Что шикарным месте мы проводим прекрасных условиях, это очень важно. Біз көріп тұрмыз, мұнда спортшыларға бар жағдай жасалған, жарыс жан-жақты ұйымдастырылған. Сонымен қатар мұндай жарыстарды өткізуде ерекше дәстүрлеріңіз бар. Алыстан келген спортшыларда еш қиналып жатқан жоқ. Бұл өте маңызды. Сондықтан мен сіздердің облыс басшыларына алғысымды айтамын. Айта кетсек, белдесу 2 күнге жалғасады. Ал жарыс жеңімпаздары ұлттық құрамаға іріктелмек. Сөйтіп қазан айында Қазан қаласында өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Құрманжан Қасымжанұлы, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы.